Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгін біз оқыту психологиясы дәрісімізді ары қарай жалғастырамыз. Сабақты психологиялық талдау негіздерін қарастыратын боламыз. Сабақ оқу үдерісін ұйымдастырудың бір түрі ретінде түрлі қырынан талдануы мүмкін. Психологиялық, педагогикалық, әдістемелік, идеологиялық, әлеуметтік және тағы басқалары. Психологиялық педагогикалық мамандықтар студенттерін даярлау кезінде сабақтың психологиялық талдауына ерекше көңіл бөлінеді. Сабақты осы тұрғыдан талдай білу болашақ педагогтың белгілі бір қағидаларды сақтап, сабақтың моделін және технологиясын шығармашылықпен құра алатынын көрсетеді. Сабақтың психологиялық талдауы студентке өзінің жеке іс-әрекет стилін қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бұл стиль алдымен жоғары оқу орнындағы оқу-танымдық іс-әрекет барысында қалыптасып, кейін кәсіби қызметке жетілдіріледі. Егер жоғары оқу орны білім беру кеңістігінде маманның жеке іс-әрекет стилі шынайы кәсіби қызметке барынша жақындатуға бағытталса, кәсіби бейімделу кезеңі қысқарып, тұлға шығармашылық дамуға тезірек жетеді. Біріншіден, бұл кәсіби қалыптасудың маңызы көрсеткіші. Екіншіден, жеке белсенділік дамиды. Ол маманның кәсіби бағыттылығын уәжін айқындайтын тұрақты факторға айналады. Талдау қағидаларында дамыта оқытудың ең маңызды ерекшеліктеріне және педагогтың жұмыс стилін айқындайтын белгілерге назар аударылады. Дамытушы іс-әрекет кең психолого-педагогикалық сипатта болады. Бір жағынан, ол педагогтың студент тұлғасына белсенді ықпал етуін қамтамасыз етсе, екінші жағынан студентті өзін-өзі дамыту және өзін-өзі тәрбиелеу саласына тартады. Сабақты қандай тұрғыдан қарастырсақ та, стиль жағынан, танымдық іс-әрекетті ұйымдастыру тұрғысынан, студенттердің ұйымдасқандағы жас ерекшеліктерін ескеру жағынан, талдау әрқашан педагогтың перспективалық жоспары мен оның сабақтың психологиялық мақсатын анықтаудан басталуы тиіс. Сабақтың психологиялық талдау қағидаларын ережелерін сүйене отырып жүргізілуі қажет. Осы тұста бізде 5 түрлі қағидасы бар. Ең бірінші, ол сабақтың мақсаты білім алушы тұлғасына ықпал ету. Екіншісі, танымдық белсенділік пен қызығушылықты ынталандыру. Үшіншісі, тәрбиелік сипат. Төртіншісі, танымдық процестер. Және де соңғысы, ішкі факторлар маңыздылығы. Сабақтардың психологиялық талдауы жоғары оқу орны оқытушыларының жетекшілігімен, студенттердің, пән педагогтарының және сабаққа қатысқан басқа да оқу орны қызметкерлерінің қатысуымен жүргізіледі. Сабақтың талдауына арналған көптеген психологиялық, педагогикалық және әдістемелік еңбектер бар. Зерттеушілер сабақ талдауының көп қырлылығын, педагогикалық өзара әрекеттегі барлық қырларды және қатысушылардың ерекшеліктерін, педагогтың ескеруінің маңыздылығын атап көрсетеді. Осы тұста сабақтың психологиялық талдауын жүргізу үшін меңгеру тиіс 5 түрлі дағды бар. Олар сабақ бойынша ұсыныстар әзірлеу, жеке сабақтардың барысын бақылау, сабақ құрылымының компоненттерін психологиялық сипаттау, мәліметтерді сабақтың психологиялық талдау сызбасына сай жасау, және де жиналған мәліметтерді жүйелеу. Сабақ талдауы көбіне дамыта оқыту қағидасына негізделіп жүргізіледі. Сабақтың психологиялық мәнін Ахитинаның көзқарасы бойынша келесідей ұстанымдар арқылы сипаттауға болады. Ең біріншісі, сабақтың мақсаты сабақты өткізу емес, студент тұлғасына ықпал ету. Бағдарламалық сұрақтарды жай ғана өту емес, сол сұрақтар негізінде студенттің интеллектуалдық, адамгершілік, ерік-жігерлік және басқа да қасиеттерін қалыптастыру. Екіншісі, тұлға құрылымындағы өзгерістер тек студенттің ішкі уәжі болғанда ғана жүзеге асады. Мәжбүрлеу арқылы меңгерілген іс-әрекет жағдай өзгергенде жойылады, ал ішкі уәжбен меңгерілген әрекет тұрақты болады. Үшіншісі, тәрбиелейтін оқыту тек сабақтағы жеке тәрбие сәттермен шектелмеуі тиіс. Сабақтың барлық элементтері өз табиғаты жағынан тәрбиелік сипатта болуы керек. Төртіншісі, кез келген сабақтың орталық компоненті студенттердің танымдық іс-әрекетін ұйымдастыру. Негізгі танымдық процестер ойлау мен қиял.
Осы екі процестің аналитикалық және синтетикалық қызметі арқылы білім мен интеллектуалдық дағдылар қалыптасады. Проблемалық мәселелер зерттеліп, шығармашылық тапсырмалар шешіледі. Және де соңғысы, оқытудың табысы тек сыртқы факторларға, яғни сабақ мазмұнына, әдістеменің жетілдіруіне, педагог шеберлігіне ғана емес, сонымен қатар ішкі факторларға, студенттердің жеке психологиялық ерекшеліктеріне де байланысты болады. Педагог сабақ талдауын жүргізгенде белгілі бір кезеңдерден өтеді. Бұл кезеңдер педагогтың өзіне және де студенттерге қатысты қоятын мақсаттарына сәйкес келеді. Ол зимне ұсынған оқытудың психологиялық талдау кезеңдері, яғни бастапқы, оқыту барысында және де ретроспектив. Осы зимне ұсынған бұл үрдіс сипаттамалары келесі кестеде көрсетілген. Яғни бастапқы кезеңдегі оқытушының өзіне қатысты міндеттері, ол сабақтың психологиялық мақсаттарын қою, яғни оқушылардың пәнге деген танымдық қызығушылығын арттыру, олардың ойлау белсенділігін ынталандыру, есте сақтау көлемін дамыту, жоғары адамгершілік қасиеттер мен сенімдерді қалыптастыру және де тағы басқалары. Мақсаттар мен міндеттердің сабақ кезеңдерінің, жұмыс түрлері мен әдістемелік тәсілдердің психологиялық негіздемесі. Өзінің жеке психологиялық ерекшеліктерін қойылған мақсаттарды жүзеге асыру жағдайларымен сәйкестендіру. Ал оқытушының студенттерге қатысты міндеттері, ол студенттердің оқу іс-әрекетінің негізгі уәждерін, яғни танымдық, коммуникативтік, әлеуметтік уәждерін ескеру. Студенттердің жас және жеке психологиялық ерекшеліктерін, яғни ойлау, есте сақтау және басқа танымдық процестерін ескеру. Сабаққа пәндік дайындық деңгейін ескеру және де топтағы тұлғалар қатынастарды ескеру. Келесі бізде оқыту барысында кезеңіндегі оқытушының өзіне қатысты міндеттері, ол оқу мақсаттары мен міндеттерінің орындалуын, педагогикалық өзара әрекет процесін тұрақты бақылау, қажет болған жағдайда түзету енгізу, қиындықтар, үзілістер мен тапсырмаларды күтпегенде жеңіл орындау жағдайларында жаңа мақсаттар қою, жаңа құралдар мен оқыту тәсілдерін қолдану, яғни сабақ барысын қайта құру қажет. Оқытушының студенттерге қатысты міндеттері, студенттердің оқу жұмысындағы белсенділігін, яғни сабаққа қызығушылығы, ойлау белсенділігі, материалды меңгеру сипаты және тағы басқаларын ескеру қажет. Және де соңғы кезең бізде ретроспективті. Бұл жерде өзінің педагогикалық қызметін бағалау, яғни жетістіктерін, кемшіліктерін, олардың себептерін түзету және жетілдіру жолдарын. Ал оқытушының студенттерге қатысты міндеті, ол студенттердің жалпы білімдік, тәрбиелік және тәжірибелік тұрғыдағы нақты жетістіктерін анықтау, яғни өткізілген сабақтың нақты нәтижесіне жауап беру. Психология педагогикалық зерттеулерде сабақ талдауының түрлі негіздерге құрылған көптеген схемалар келтіріледі. Бұл схемаларда сабақтың әртүрлі компоненттері айқындалып, олар оның психологиялық талдауының нысандары ретінде қарастырылады. Осымен бүгінгі слайдымыз соңына жетті. Назарларыңызға рахмет. Дәрісіміздің жалғасын келесі видеодан көре аласыздар.